орал қаласында айтичме қоры және шел қазақстан компаниясының қаржылай қолдауымен жүзеге асқан өрлеті, шобасының жобасының сертификат табыстау салтанаты өтті өрле тэш білім беру бағдарламасы әлеуметтік осал санаттағы жастарды заманауи сұранысқа ие веб шебер айти тестілеуші мамандығы бойынша оқытуға бағытталған жобаның екінші маусымы маңғыстау атырау және біздің облыста жүзеге асырылды үш жүзден астам өтінім қабылданды іріктеу қорытындысы бойынша жетпіс сегіз студент курсқа қабылданып үш ай бойы оқудан өтті оқытушылардың жетекшілігімен теориялық білім алған студенттер үй тапсырмасын орындау барысында барлық дағдыны тәжірибеде қолданды курсты аяқтағандар бағдарламалық қамтамасыз ету тестілеушісі веб құрастырушы білімін игеріп шықты сол арқылы еліміз ғана емес шетел кеңістігінде қамти отырып қашықтан жұмыс істеуге мүмкіндік алды басым бөлігі әлеуметтік осал топтағы жастар өкілдері олардың қатарында мүгедектігі бар нит санатындағы азаматтар және сұранысқа ие қосымша мамандық алғысы келетін талапкерлер болды